Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Ақтілек Қазақ. Сендермен бірге Among Us'та бір багтар көрсететін боламыз. Ал кеттік. Достар, мен боттарға кірдім. Ол боттардағы да әсер етеді. Қазір мен оған кірейін. Кеттім, достар. Аха. Не? Біріншісі, міне, реакторды қосамыз. Қазір күте тұрыңыздар. Қазір уақытты жылдам өткізейін. Міне, достар, өткіздім. Міне, мынаған сразу кіреміз. Ең соңғы секундтарда бастық. Міне, мына люкті баспайсыздар, достар. Сразу жүргенді, жүретінді басасыздар. Міне. Міне, уже сіздер, міне, көрінбейтінсіздер. Міне, мына жаққа сразу телепорт етуге болады. Мысалы, мен мында тұрмын, міне. Үйдің шетінде тұрмын. Мына жақтан мына жаққа сразу, мына жақтан мына жаққа сразу. Ал бірақ өлтірсеңіздер, көрініп қаласыздар. Ал екінші баг, кеттік. Мынау, достар, баг емес, мында адамдарды мирный екенін дәлелдеуге болады. Мында мынаны атады ғой, достар. Атқанда ана жерде әне пушка тұр. Міне, картаның ар жағында, міне. Сол жерде тұр, әне. Міне, мысалға, киллдің қасында тұр. Пушка тұр. Сол. Содан көруге болады. Ал екіншісі, міне, мынау. Мусор тастау бар ғой, содан білуге болады. Қазір мен екінші мусор тастауға баратын боламын. Достар, міне, мына жерден де істеуге болады. Қазір мен тағы бір үйге барамын. Қазір. Міне, достар, осы жерде медпунктта көруге болады. Міне, мынау тұрған, мен астымда тұрған. Содан көруге болады. Қазір мен мирный боламын. Міне, достар, болдым. Аха. Қазір мен мында қазір уровень, связь, хранилище, чита, чита. Қазір читадан мынаны бұрамыз. Қазір кетті, мен сол жаққа баратын боламын. Ал кетті. Достар, оны орындап тастадым жай ғана қазір. Связь, сондайлар білесіздер. Қазір. Айтпақшы, мына жерден көруге болады, білесіздер ме? Мына жерден былай істеуге де болмайды. Былай, былай істеуге болады, қараңыз. Міне. Ал істемей қойса, 1, 2, 3, 4 деуге болады, білесіздер ме? 1, 2, 3, 4. Міне. Істеуге болады. Қараңыздар. Бір амал бар, достар. Өзіме өзім дауыс береміз. Қайдан істейміз, өзімізге дауыс бере береміз, бере береміз, бере береміз. Сол кезде мастер оказался один из предателей деп боттан шығады. Қараңыздар, қазір. Міне, мен предатель болдым. Достар, міне, қазір, міне. Достар, міне, қазір. Өзіме дауыс бердім. Қайтадан қазір. Ал, достар, сау болыңыздар. Келесі кездескенше, пока.